Мәңгілік ел салтанат қақпасы Нұрсұлтанда 2011 жылы 16 желтоқсан тәуелсіздік күні ашылды. Монумент Қазақстанның жаңа астанасының символына айналды. Бұл тәуелсіздіктің алғашқы 20 жылдығына орайластырылған. Қақпаның төменгі бөлігінде мүсіндер бейнеленген. Ақсақал мүсіні қазақ халқының рухани байлығы мен даналығын дәріптейтін символ. Екінші мүсін әйел ананың образына арналған. Ол отбасы ошағының иесін сипаттайды.